Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, армысыздар. Қазақ тілді арнамызға қош келдіңіздер. Менің аты-жөнім Бағдат Қайратұлы. Алдағы уақытта Чемпиондар лигасы шолу жасайтын боламыз, нәтижелермен бөлісетін боламыз және өз ойларымызды айтатын боламыз. Осы аптаның 21-22 аралығында Чемпиондар лигасының матчтары өтті. Бұл бірінші Қайрат өзінің отандық клубтың бастаса, Қайрат Пафос арасында матч 0-0 есептен тең. Пафостың ойыншысы 4-ші минутта алғашқы қызыл қағаз алу арқылы 10 ойыншымен қалады. Одан кейін Қайрат шабуылдайды. Шабуылдың үдетіп, бірінші тайм 0-0 аяқталғанымен, екінші таймда Азамат Жақпаев секілді жас таланттарды шығару арқылы Қайраттың шабуылы күшейе бастайды. Бірақ Пафоста контратакалармен көзге түседі, бірақ өз мүмкіндіктерін пайдалана алмайды. Жалпы Қайраттың бұл ойынына мен шаршаңқы көрінді ме, әлде Астана ойынға алдағы уақытта дайындалып жатыр ма, көңілім толмады жалпы. Әлі дегенде 1-2 гол соғылу қажет еді. Бұл өздерінің үшін осы таблицада жақсы мүмкіндік еді. Келесі матч Барселона Олимпиакос арасындағы матч. Есеп 6-1 есебімен аяқталды. Жалпы Барселонаның қазір қарқыны өте жақсы. Тек қана Ламин Ямальдың жарақат алып қалды дегені болмаса, қазір көрсеткіштері жақсарып келеді. ПСВ мен Наполи арасындағы матч. Бұл матч 6-2 есебімен аяқталды. Мен үшін бұл күтпеген есеп секілді. Өйткені ПСВ-ның 6 гол соғуы Наполидің шаршаңқы және әлсірегені білінеді италиялық. Жалпы италиялықтың қазір клубтардың көбісі жаңалықтарда шығып жатыр. Бейресми ақпараттарда клубтары әлсіреген секілді лигасы. Одан кейінгі Арсенал мен Атлетико Мадрид арасындағы матч. Бұл жерде Арсенал 4-0 есебімен Атлетико Мадридті талқандап тастады. Арсеналды білесіздер, қазіргі Англия премьер лигасында бірінші орынға келе жатыр. Чемпиондық амбиция көрсетіп келе жатыр. Артетаның шәкірттері, ойыншылары жарап жатыр жалпы. Ньюкасл Бенфика арасында матч 3-0 Англия клубы жеңді. Вильярреал Манчестер Сити арасында матч 0-2 есебімен Ситидің жеңісімен аяқталды. Тағы да басты матчтардың бірі бұл Юнион мен Интер арасында матч 0-4 есебімен аяқталды. Интер әрине бұл жерде фаворит болып саналады. Алдыңғы жылдың финалистері. Байер ПСЖ арасында матч 2-7 есебімен ПСЖ жеңіске жетті. Қонақта ПСЖ-ның қарқыны өте жақсы. Алдыңғы білесіздер, Лига чемпионында, Чемпиондар лигасында чемпион болған команда өзінің атағын, өзінің беделін жақсы қорғап жатыр. Копенгаген Боруссия 2-4, Атлетико Мадрид пен Карабах арасында матч 3-1 есебімен аяқталды. Мен жалпы өзім Карабахқа жанкүйер болған, өзіміздің түрдес бауырларымызға алдағы 2 матчты жеңген болатын, 3-ші матчта жеңіліп қалды. Әлі де нәтиже жақсы, жалпы алдағы уақытта Карабахта үлкен мүмкіндіктер бар. Галатасарай Будеглимт арасындағы матч 3-1 есебімен аяқталды. Жалпы мені таңғалдырып жатқан бұл жерде Галатасарайдың ойындары. Алдында Галатасарай өз жерінде осы Лига чемпиондар барысында Ливерпульді қабылдаған болатын. Сол кезде минималды есеппен жеңген болатын Ливерпульді. Жарайсың Галатасарай. Монако Тоттенхэм арасындағы матч 0-0 есеп ашылмады. Спортинг Марсель арасында матч 2-1 есебімен португалдық команда жеңді. Аталанта Славия арасында матч 0-0. Айнтрахт Ливерпуль арасындағы матч 1-5 есебімен аяқталды. Ливерпуль командасы қазір қонақта немістің Айнтрахтты жеңу арқылы өзінің соңғы 4 ойындағы 4 жеңілісінің арасын бұзды деп саналады. Яғни мүмкіндіктері шабуылы күшейіп, Арне Слот пен Ливерпульдің ойыншылары енді ғана бір-бірін тіл табысып келе жатқан секілді. Одан кейінгі матч Реал Мадрид Ювентус арасында матч 1-0 есебімен аяқталды. Реалдықтар әупіремдеп жүріп арқылы соңында 1 гол салу арқылы ғана жетістікке жетті. Челси Аякс арасында матч 5-1 есебімен аяқталды. Англиялық клубтардың осы турда жақсы нәтиже көрсеткені бәрімізге белгілі болып тұр. Жалпы Бавария соңғы матч Бавария мен Брюгге арасында матч 4-0 есебімен аяқталды. Бавария қазірге Баварияға келетін неміс машинасына өзінің лигаларында, чемпионаттарында немістің ешқандай қауқар көрсететін ешқандай клубты көргенім жоқ. Қазіргі өздеріңізде қазір қарасаңыздар таблицаны Бавария
көш бастап, ешқандай клуб оған бәсекеге түсе алмауда. Енді сіздерге алдағы уақытта осы қысқаша түрде кесте туралы айтып кетейін. Лига чемпиондар лигасында қазір бірінші орында жеңілмеген командалар тізімі басқарылып отырған. Бұл ПСЖ 3 ойында 9 очко, Бавария 3 ойында 9 очко, екінші орында Интер 3-ші орында тұр 9 очкомен, ұпаймен. 4-ші орында Арсенал ұтылмаған, Реал Мадрид, Боруссия, Сити, Ньюкасл секілді командалар, Сити сияқты командалар қазір көш бастап, сол 1 мен 7 аралықтарда бөлісіп отыр. Ал біздің отандық клубымыз Қайрат клубы қазір 36 клубтың ішінде 34-ші орынға бір ұпайын жинап 34-ші орынға жайғасты. Ал жалпы көрермендер, алдағы уақытта біздің Қазақстан премьер-лигасының КПЛ 2025 жылға чемпиондықты анықтайтын Қайрат пен Астана арасында ойын өткелі жатыр. Орталық алаң Алматы қаласында. Жалпы ойын өте жақсы болады деп ойдамын. Өте жақсы ойын көрсетеді деп ойлаймын екі қарсыласта. Өйткені екеуі де осы чемпионат барысында, Қазақстан чемпионат барысында жақсы гол салатын бомбардирлер бар, Гребши бар. Қайратта Сәтбаев секілді жақсы қазақтың жас таланттары бар. Алдағы уақытта екі клубқа да екеуіне де жақсы ойын тілейміз, жарақатсыз, ең бастысы әділ болсын. Жалпы төрешіні Италиядан шақырмақшы, оны құттықтаймыз. Ал біздің осы еңбегіміз сіздерге ұнап жатса, қазақ тілді арнамызда 1000 оқырманға жетуге атсалысыңыздар, лүпіл басыңыздар, пікір қалдырып кетіңіздер. Келесі кездескенше.